Су тасқынынан зардап шеккен алты аймақтың түлектері ұлттық бірыңғай тестілеуді бөлек кестемен тапсырады. Одан бөлек қосымша нысаналы гранттар бөлу жағы қарастырылып жатыр. Премьер-министрдің орынбасары Тамара Дүйсенова тасқын болған аймақтарға көрсетіліп жатқан әлеуметтік көмек туралы айтты. Үйін су шайғандар үшін жаңа үй салынады, немесе нарықтан дайын баспана сатып алу мүмкіндігі беріледі. 11 мың отбасы 100 айлық есептік көрсеткіш көлемінде төлем алды. Бүлінген үй заттарын қалпына келтіру үшін тағы 150 айлық есептік көрсеткішке дейін өтемақы қарастырылған. Өтелмеген несиесі барлардың төлем мерзімі 30 маусымға дейін шегеру қарастырылып жатыр. Мүгедектігі бар азаматтарды қайта куәландыру мерзімі 1 шілдеге дейін автоматты түрде ұзартылды. Одан бөлек Тамара Дүйсенова зардап шеккен мектеп жасындағы балаларға ерекше қамқорлық көрсетіліп жатқанын айтты. Оқушылардың оқу маусымын аяқтауына жағдай жасау үшін эвакуациялық орталықтарда болған 4000-нан аса бала сауықтыру лагерлеріне, колледждер мен жоғары оқу орындарының жатақханаларына, білім инновация лицейлерінің интернаттарына орналастырылды. Олар мұнда үйлері қалыпқа келтіріліп, мектептерінде оқу процесі қайта жалғасқанға дейін болады.